Давлениеңіз жоғары болса, видеоны сонына дейін қараңыз. Инсульт пен инфаркттың ең жиі себебі қан қысымының үнемі жоғары болуы. Сіздермен бірге мен Қасен Айдана, дәрігер-терапевт. Бүгін біз инсульт туралы айтатын боламыз. Инсульт бас қан айналым жүйесінің жедел бұзылуы, яғни миға қан құйылу немесе миға қанның келуінің тоқтауы. Қан құйылу геморрагиялық инсульт деп аталса, мидағы тамырдың қысылып қанның бармай қалуы ишемиялық инсульт деп аталады. Қай-қайсыда адам өмір үшін өте қауіпті. Инсульттің бірінші себебі ми қан тамырларының атеросклерозы, яғни қан тамырда холестерин көбейеді. Екіншіден артериялық гипертензия, қан қысымының көтерілуі. Үшінші себебі жүрек қан тамырлары аурулары. Инсультті қалай танимыз? Қазір халықаралық тест бойынша фаст тест бар, яғни бұл беттің қисаюы, қолдың әлсіреуі және тілдің бұзылуы дегенді білдіреді. Осы үш белгі пайда болған кезде міндетті түрде 103-ке қоңырау шалу керек. Инсультті қалай алдын алуға болады? Бірінші, тұрақты қан қысымыңызды тексеріп жүріңіз. Егер жиі көтерілетінін байқасаңыз, бірден емделуді бастаңыз. Екінші, ас тұздың қолдануын күніне 5 граммға дейін шектеңіз. Тұзды тағамды барынша қысқартыңыз. Үшінші, шылым мен алкоголь жүрек пен тамырдың басты жауы екенін біліңіз. Темекі тартудан ақырында бас тартып және алкогольға мүлдем жоламағаныңыз абзал. Төртінші, егер сізде қан диабеті болса, холестерин деңгейін жиі тексертіп жүріңіз. Бесінші, денеңіз әрдайым қозғалыста болсын. Таңертең жаяу жүру, күніне 10 000 қадамға дейін жеткізу, дене жаттығуларын жасау сіздің күнделікті әдетіңізге айналу керек. Алтыншы, ағза үшін зиянсыз табиғи өнімдермен дос болыңыз. Қазақ клиник сіз үшін химиясыз, құрамы 100% табиғи шөптерден тұратын, қан тамыр бойындағы ұйыған троптарды талап, қанды сұйылтуға арналған қан тамырдағы кедергіні ашу шөп дәрісін ұсынады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының нақты нәтижесі бойынша жүректің ишемиялық ауруы мен инсульт өлімге апаратын 10 басты дерттің көшін бастап тұр. Бұл соңғы 15 жылда еш өзгеріссіз болған. Тосыннан тап келетін ауруға жастар да жиі ұшырай бастаған. Бұрындары 70-80 жастағы қарттар ғана инсульт алатын болса, қазір 15-20 жастағыларда инсультпен ауруханаға түсетін болған. Сондықтан өз өміріңіз өз қолында екенін есте сақтаңыз.